Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы және Самал Жантемір. Елордадағы Иманов көшесіндегі ірі жол апатынан зардап шеккен мектеп оқушысы жансақтау бөлімінде жатыр. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы ақпаратты растады. Еске сала кетсек, бүгін Иманов көшесінде ірі жол апаты болды. Куәгерлердің айтуынша, екі көлік соқтығысып жолдан шығып кеткен джип көлігі мектеп оқушыларын қаққан. Оқиға куәгерлері жүргізушілердің зардап шекпегенін айтуда. Алайда 4 бала қалалық нөмір 2-ші ауруханаға жеткізілген. Қалалық ішкі істер департаментіне оқыс оқиға жөнінде түскі 2-лер кезінде хабарланған. Қазір көлік апаты болған жерде шұғыл тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Оқиғаның жай жапсары туралы алдағы сағаттарда хабардар етеміз. Елімізде жасалатын тұрмыстық зорлық-зомбылық деректері едәуір азайды. Бұл туралы бүгін Астанада өткен қоғамдық кеңесте ішкі істер министрлігінің өкілдері хабарлады. Мәселен, 2010 жылы осындай 745 қылмыс тіркелсе, былтыр бұл көрсеткіш 37%-ға төмендеген. Тұрмыстағы ауыр және аса ауыр қылмыстар 1,5 есеге азайып отыр. Жиынға қатысушылардың айтуынша, бұл жауапты органдар атқарған жұмыстың оң нәтижесі. Айта кетейік, бүгінгі кездесу жыныстық ерекшеліктері бойынша зорлық-зомбылықты жою тақырыбы аясында өтті. Кездесуге келген қоғам қайраткерлері мен үкіметтік емес ұйым мүшелері гендерлік саясаттағы мәселелерді шешу жолдарын талқыға салды. Жаңадан әзірленіп жатқан отбасылық құндылықтар және жаңа тұжырымдама жобасына сәйкес біз ұсынымдар әзірлеу мақсатында өткізіліп жатқан іс-шара қоғамдастық мүшелерінің тарапынан да үкіметтік емес ұйымдарының яғни сонымен қатар мемлекеттік органдарының өкілдерінің тарапынан жан-жақты талқыланады. Сонымен қатар бүгінгі іс-шараның нәтижесінде әзірленген ұсыныстар үкіметке жолданады деп жоспарлануда. Күн тәртібінде тұрған 10 мәселені қараған мәжілістің 2-ші сессиясындағы алғашқы отырысы онлайн режимде өтті. Атап өтерлігі бұдан былай палатаның жалпы отырысында саяси партия атынан пікір білдіруге міндетті түрде сөз беріледі. Сондай-ақ жарыс сөз тоқтатылғаннан кейін депутаттық бірлестіктердің мүшелеріне де сөз беру міндетті ереже ретінде енгізіліп отыр. Еске сала кетсек, өткен аптада сессияның ашылуында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халық қалаулыларының алдына нақты міндеттер қойды. Олар осы жылы 50 заң қабылдауы тиіс. Оның жетеуі ұлттық қауіпсіздікпен байланысты. Оған қоса президент парламент жұмысының ашықтығын қамтамасыз етуді тапсырған еді. Осы орайда халық қалаулылары түсіндіру жұмыстарының жүйесін өзгертуді ұсынды. Менің ойымша түсіндіру жұмыстарының форматын өзгерту қажет. Дәстүрлі кездесулер мен өңірлерге жөн-жосықсыз бара беруден арылуымыз керек. Осы орайда ақпараттандыру үрдісін оңтайландырған жөн. Біз депутаттар бұл тұрғыда қашанда қолдау көрсетуге дайынбыз. Қазақстанның әлемдік экономика жүйесін дамытуға қатысты G20 саммитінде көтерген бірқатар бастамасы уақыт талабына сай. Президент бірыңғай қаржы жүйесін құрып, орталық банктердің іс-әрекеттерін үйлестіру және қаржы саласындағы ынтымақтастық жөнінде халықаралық сарапшылар тобын құруды ұсынды. Бұл шаралар жүзеге асса, қаржы дағдарысы дендеп тұрған қазіргі кезеңде тиімді болмақ дейді. Ресей және Орталық Азияны зерттеу орталығының сарапшысы Вайн Шенсей. Айта кетейік, қытайлық профессор өткен жылы Астана форумына қатысып қайтқан болатын. Ол өз еліне келе сала Қазақстан туралы Орталық Азияның жауһары атты мақала жариялаған. Егемендік алғаннан кейін Қазақстан экономикасы қарқынды дамыды, тіпті посткеңестік елдер арасында оқ бойы озып алға шықты. Сондықтан Қазақстан бұл саммитке қатысып, экономика саласындағы жетістіктері сонымен қатар қиындықты еңсерудегі тәжірибесімен бөлісу арқылы әлем экономикасының дамуына үлес қосуға мүмкіндік алды. Демек, Қазақстанның әлем сахнасындағы рөлі күн санап артып келеді. Астана маңындағы 68-665 әскери бөлімінің инфрақұрылымы жаңартылып, әкімшілік казармалық аймақ нысандары абаттандырылмақ. Бұл туралы еліміздің қорғаныс министрі Спасск оқу-жаттығу орталығы мен әскери бөлімді дамыту жөніндегі кеңесте мәлімдеді. Сондай-ақ оқу-жаттығу орталығындағы нысандарды тексерген Иманғали Тасмағанбетов Қарағанды гарнизонындағы 32-356 әскери бөлімін дамыту жайында талқылады. Алдағы уақытта танк айлағы, тактикалық алаң, әскери жарықтандыру пункттері, бақылау өткізу пункті, казармалармен бірге әскерлердің тұрмысына қажетті нысандар күрделі жөндеуден өтеді. Айта кетейік, Спас Қазақстан қарулы күштері оқу-жаттығу орталықтарының бірі, онда айбын әскери патриоттық жастар жиыны және алтын үкі халықаралық сайыс сияқты республикалық және халықаралық деңгейдегі ірі ауқымды іс-шаралар өткізеді.
Өзгеде ақпараттар жөнінде Түркия билігі Ақш пен тізе қосып Сирияның Рака қаласын азат ету операциясына қатысуға дайын. Бұл туралы ел президенті Режеп Тайып Ердоған мәлімдеді. Айтуынша ресми Анкара аймақтағы күш қуатын осындай жағдайда көрсетуі тиіс. Бұған дейін 24 тамызда Түркия жауынгерлері мен Ақш басқаратын коалиция Джераблус қаласын азат ету үшін Ирак пен Левант лаңкестік тобына қарсы операция бастаған болатын. Ал 3 қыркүйекте түрік армиясы әскери көкжиегін кеңейтіп, Сирия мен ортақ шекарасының лаңкестерден азат етілгенін хабарлады. Енді нысанаға алынған Ракка қаласының лаңкестер біздің астанамыз деп отыр. Bu sınırlar böylece halkaralık uyumlar kabullanuğa tiz şişimlerde keyinge şegirgen sayın sodurlardın mümkündükü arta vermek. Olar biz bir baylamğa kiye almay jatkanda türlü terörlük şabuldardı uyumdastıraladı. Apozitsiya lankestlerinin jolun kesu üşün ayanıp jatkan jok. Bastı maksat Rakka qalasın Irak men Levant lankestik tobunan azat etu. Оған қоса Түркия Алеппода 48 сағатты коменданттық сағат деп жариялап, оны 12 қыркүйектегі Құрбан айт мейрамына дейін сақтауды ұсынды. Ал Сауд Арабиясының сыртқы істер министрі Сирияда оқ атпау туралы келісімге алдағы тәуліктерде қол жеткізу мүмкін екенін мәлімдеді. Дүние жүзінде жүріп жатқан түрлі қақтығыстар мен сұм соғыстан бас сауғалаған 50 миллион бала үйін тастап босып жүр. Бұл туралы Біріккен Ұлттар ұйымының жандағы ЮНИСЕФ балаларды қорғау қоры мәлімдеді. Ата-анасы мен ата қонысынан жырақта жүрген жеткіншектер туралы алдағы материалдан. Сұм соғыс пен тұрақсыздық, тақыр кедейлік пен аштық. Осының барлығы әлемнің әр түкпіріндегі жандарды көшіп қонып, бас сауғалап, босып кетуге мәжбүрледі. Мәліметтерге қарасақ, амалсыз ата қонысынан алыстағандардың көбі кәмілеттік жасқа толмаған жеткіншектер. Соңғы 10 жылдықта олардың саны 2 есе артқан. Халықаралық ұйымды алаңдатқаны шиттей балашағаның ел елді шарлап шекарасып кетуі. Босып жүрген баланың барлығы көмекке қамқорлыққа мұқтаж. Оларда білім алу тұрмақ, тойып, тамақ ішіп, уақытылы жуынуға да мүмкіндік жоқ. Бала босқындарда отбасыларына қосылуға, немесе сәбиге қол жетпей жүрген жандарға табыстауға көмектесуіміз керек. ЮНИСЕФ берген мәліметтер бойынша 2015 жылы әлемнің 78 елінде 100 мың бала биліктен баспана сұрап өтініш жазған. 2014 жылы бұл сан 3 есе аз еді. Қараусыз жүрген қарғыдай бала қарақшылардың құрығына түсіп, құлдыққа да сатылып жатыр. Қолында құжаты жоқ кейбір жеткіншек құқық қорғау қызметкерлерін жасырынып күн кешуде. Осындай тағдыр тәлкегіне түскен баланың жартысына жуығы соғыс оты лаулаған Сирия мен Ауғанстаннан шыққан. Баланың аты бала. Оларға жау немесе қылмыскер деп емес, өз балаңа қамқорлық көрсеткендей қарауға тиіспіз. Олар аз жыл ішінде бастан кешірген нәрселерді біреулер ұзақ жыл өмірінде көрмеді. Сондықтан босып жүрген жеткіншектерге отбасымен дұрыс қоршаған орта білім беретін болсақ, болашақта жемісін көреміз. Біріккен Ұлттар ұйымының мәліметі бойынша ел кезіп кеткен босқындардың 75% тек қана 11 елден шыққан. Олардың 50% көңілеген 7 мемлекет қабылдап отыр. Ең өкініштісі, жалпы босқындардың жарым-жартысына жуығы жауырыны қатпаған жеткіншектер. Талғат Бегабдығожаев, Әсет Толыбаев, Хабар 24. Атырау облысындағы шағын және орта бизнес өкілдерінің саны мен өндіретін өнімнің сапасы және бәсекеге қабілеттілігі барынша артып келеді. Жеке кәсіпкерлер соңғы жылдары бизнестің алуан түрін жетік меңгеріп үлгерді. Олардың қатарында жеке ісін алғаш рет қолға алған жандардың қарасы көп. Мәселен, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 6-6,5% жеңілдікпен несие алып, өз кәсібін өрге бастырғандар да аз емес. Қазір осы нарық сұранысына сай тауар өндіріп, импортты шектеп, отандық өндірісті дамытуға үлес қосып жүр. Соңғы 5 жылда мұнайлы өлкедегі шағын және орта бизнес саласында 431 жаңа жоба қолға алынған. Ернар Маратов электронды үкімет порталын пайдалану арқылы несие алуға кепілдік алған облыстағы тұңғыш қана емес, бүкіл республикамыз бойынша екінші іскер адам ретінде тіркелген бірегей кәсіпкер. Мемлекет демеуінің арқасында ол 60 миллион теңге несие алды. Заманауи ақпараттық технологияларды жетік меңгерген кәсіпкердің құрылушылары да қазір электронды түрде тапсырыс береді. Біздің наубайханамызда 10 адам жұмыс жасаймыз. 30-35 нан түрлерін өнімдерін шығарамыз. Өнімдеріміздің сапасы жоғары болғандықтан халықтың сұранысы өте көп. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының арқасында жеке ісін ұлғайтқан Ирина Нейбартта жеке бизнес саласына бұлдырғана келген.
негізгі мамандығы педагог. Анасының тәрбиесі мен бойына сіңген өнер оның жеке кәсіп ашуына негіз болған. Шеберлер отбасы кез келген сұранысқа сай киім үлгілерін тігіп беруге машықтанған. Каспий жағалауы елдері арасында сән әлемі байқауында жеңімпаз атанған жас модельер Елена Нейбарт қазір күнделікті өмірге қажетті барлық киімдер тігуді көздеп отыр. Сейчас мы хотим запустить вторую линию. Тек сәнді киім ғана емес, қазір екінші цехті іске қосуға әзірлік жасап жатырмыз. Мұнда күнделікті өмірге қажет төсек орын жабдықтары, әйелдер мен балаларға арналған киімдерді тігуді жоспарлап отырмыз. Оған қажетті киім тігу машиналары мен арнайы қондырғыларға тапсырыс беріп қойдық. Жаңа жобамыздың тек мемлекет қолдауының арқасында жүзеге асып жатқанын баса айтқым келеді. Шағын және орта бизнесті дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламалардың аймақта кәсіпкерлерге тигізген көмегі ұшан теңіз. Бір ғана бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына мұнайлы өлкө үшін 40 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлініпті. Осының арқасында серпін алған 431 жеке кәсіпкер 3000-нан астам тұрақты жұмыс орнын ашып, осы жылдың 1-ші 90-ында ғана 182 миллиард теңгенің өнімін өндірген және үкіметке 10 миллиард теңгеге жуық салық төледі. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау, Хабар 24. Ал Жамбыл облысында биылғы жылдың соңына дейін 25 мыңдай азамат жұмысқа орналасатын болды. Мамандардың айтуынша, қазірдің өзінде жоспар 60% орындалған. 15 мың тұрғын маусымдық еңбекке тартылып, өз кәсібін ашамын деген. 800-ден астам азаматтың құжаттары қабылданған. Қазір оларға жеңілдетілген несие кезеңмен беріліп жатыр. Жобасы мемлекет тарапынан қолдау тапқан жандардың бірі Байзақ ауданында тұрады. Ерболат Смаилов аз уақыттың ішінде ісін ширатып, шаруаға белсене кірісіп кетті. Ербол Смайлов біраз уақыт жұмысы жүріп қалған жандардың қатарынан. Байзақ ауданының тұрғыны жеңілдетілген несие туралы естіп орталыққа келген. Қажетті құжаттарды жинап, 3 миллион теңге көлемінде несие рәсімдеді. Ол қаржыға мал бордақлайтын алаң салып, ісін 10 жылқыдан бастады. Тиянақты тірліктің арқасында шаруа мал басын 30-ға жеткізді. Оларды бағып қарау үшін екі көршісін жұмысқа тартқан. Жұмысы жүрген адамдарға өте ыңғайлы. Жаңағы несиенің пайызы өте төмен, 6%-мен мынау жұмыспен қамту орталығының қызметкерлеріне рахмет. Жылдам рәсімдеп, осы мен оны алам дегенде ойымда болған жоқ. Документімді өткізгеннен кейін, екі аптадан кейін өздері қоңырау шалып шақырды. Қазір кәсіпкер тағы 30 жылқыға арнап қора салып жатыр. Келешекте қосымша мал сатып алмақ. Соңғы жылдары жеңілдетілген несие алуға ниеттілердің қатары көп. Ал қаржы көлемі 5 есеге көбейіп, мүмкіндік артып отыр. 137 адамға 538 миллион ақша бөлінген. Қазіргі таңға біздің беріп отқанымыз 46 адам. 121 миллион беріп, 76 жұмыс орнын ашып отырмыз. Қазір өңірдегі барлық аудандарда жұмысқа тарту ісі қызу жүріп жатыр. Жыл басынан бері облыс бойынша 242 адам өз кәсібін ашқан, ал кәсіпкерлік нысандарына 120 адам тұрақты жұмысқа орналасқан. Сондай-ақ несиесін мерзімінен бұрын өтеген белсенді 20-дан астам кәсіпкерге шаруасын дамыту үшін қосымша 68 миллион теңге берілген. Руслан Бақбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Хабар 24, Жамбыл облысы. Еліміздің валюта нарығындағы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңертеңгі және күндізгі сессияның қорытындысы бойынша доллардың орташа бағамы 337 теңге 57 тиынға теңесті. Ал жалпы сауда-саттық көлемі 185 миллион доллардан асты. Оған қаржы нарығының 24 мүшесі қатысты. Алдағы тәуліктерде еліміздің басым аймақтарында күн райы құбылмалы болады. Күн суытып, кей жерлерде жаңбыр жауады, жел соғып, найзағай ойнайды. Республиканың батысы мен солтүстік батысында ауаның температурасы күндіз 12-20 градусқа дейін төмендейді, ал оңтүстік өңірлерде өткінші жаңбыр жауады. Дегенмен бұл аймақта 29-36 градус жылы болады дейді Қазгидромет мамандары. Ал шығыста күндіз 23-33, орталық өңірлерде 28 градус жылы болады. Әзірге айтарымыз осы, келесі сағатта жаһан жаңалықтарымен қайта жүздескенше.